Ауызашар уақыты жақындады. Енді ауызашар туралы айтып кетейік. Мұсылман адамның екі қуанышы болады дейді. Біріншісі осы дүниеде, екіншісі ақыретте. Біріншісі осы дүниеде дегенде сен нені түсінесің? Қандай кезде қуанасың сен? Мен бе? Бұл хадис. Мұсылман адамның екі қуанышы болады. Біріншісі ауызашарда дейді. Ауызашар кезінде сен қуанасың ғой, дұрыс па? Ал екінші қуанышты тура сол ораза ұстадың кешке дейін ауыз аштың. Ал қияметтегі қуанышы аузыңды аштың ба? Аузыңды ашқаннан кейін ертең қияметте Алланың құзырына барған кезде соның сауабын алған кезде. Хадис бар еще. Мұсылман адамның оразасы как мен сияқты болады дейді. Рамазанның соңында айлығы берілген адам сияқты болады дейді. Яғни сен бір ай бойы тоқтамай жұмыс жасадың ба, сенің айлығың беріледі. Сауаппен. Сауаппен беріледі, ана ақшамен емес. И Рамазанның ең соңғы күнінде айлығы берілген пенде сияқты сенің бүкіл күнәларың кешіледі дейді. Ол 100% сен күмәндан ба дейді одан. Сол үшін ауызашар кезінде дұғаны көп жасау керек. Егер сенің дұғаңа жауап берілсе, сен дұғаның жауабын осы жерде аласың. Егер қияметте бір ғана жақсылық аласың. Сен сұрадың, иман келтіріп сұрадың, бір ғана жақсылық аласың. Бірақ дұғаң осы дүниеде қабыл болды дейді. Ойла. Ертең қабыл болмай қалды. Вдруг сенің дұғаң қабыл болмай қалды. Сонда сен Алла Тағаланың құзырына ертең қияметте барған кезде Алла Тағала саған сондай бір сауаптарды береді дейді. Сен ана сауапты көрген кезде таң қаласың. Ей Аллахым, бұл сауап не үшін, мен ештеңе істемедім ғой деп айтасың ғой Аллаға. Алла Тағала айтады дейді. Сен менен сұрадың дейді. Мен оны саған бермедім. Сол кезде пенде мынандай нәрсе айтты дейді. О Аллахым, онда неге менің дұғаларымды қабыл еттің? Дүниедегі мен ешқандай дұғамды қабыл етпей қоймадың ба дейді. Ода тауап қарадым, керек емес еді ғой, маған ештеңе беріп осы сауап болатынын білгенде мен ештеңе тек сұрайтын едім, сен бірақ қабыл етпе, оның сауабын маған осы дүниеде бер деп айтады да. Сол үшін дұғаң қабыл болмады ма, сен өкінбе, сен хайырде. Сол үшін дұға істеген кезде де дәл солай болу керек, что Алла қабыл етті ма бір жақсылық, қабыл етпеді ма мың жақсылық деп білу керек. Иә, кеттік ауыз шығар. Сосын сендерге бір күшті жаңалығымыз бар. Алла қаласа біз кітап шығарғымыз келіп отыр. Нұрсұлтан иншалла кітап жазамын дейді. Осындай ат қойдық қарандар. В общем, мына жерге мен примерно обложкасын істегем қарандар. Осылай. Примерно жай аты, кітаптың аты и мағынасы не жайлы, бұл кітаптың тарихы не жайлы болатынын жазып қойдық. Ахидің расшифровкасы қандай? Ахиреттің хақ игілері. Жәннатпен сүйіншіленген 10 сахаба жайлы жазылады бұл кітап. Вообще қалай негізі идея, өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Сосын рұқсат алу керек. Иншалла. Бар, рұқсат аламыз. Ең бірінші бетіндегі нәрсені оқиыңыз ба? Ана сіз жазған. Кітаптың ең біріншісін маған именно Олжастың мына сөзімен бастадық, что өте керемет болады деп ойлаймын. Жәннатпен сүйіншілеп қалған жандар, намазымен атқан екен әрбір таңдар. Кітап бетін бастайық бисмиллахтан, оқып болып бұл тарихты ұмытпаңдар. Осылай кітаптың бетін осылай бастаймыз иншалла.